Сергектен сескеніңіз, әйтпесе қалтаңызға салмақ болады. Маңғыстау облысындағы Ақтау қаласы және Мұнайлы ауданының жолдары мен қоғамдық орындарында 1 шілдеден бастап сергек камералары іске қосылады. Белгіленген орындарда барлығы 1138 дана бейнекамера орнатылған. Оның 638-і Ақтауда, 500 данасы Мұнайлыда жұмысын бастайды. Жол ережесін қадағалайтын қырағы құрылғы қандай заңбұзушылықты түсіруге қауқарлы? Жаслан Мұқан тарқатсын. Интеллектуалды бақылау жүйесі көліктің жылдамдығын шамадан тыс асырғандарды, бағдаршамның қызыл түсінен өткендерді, тоқтау сызығынан асып тоқтағандарды және қос сызықты тыйым салынған жолақты басып кеткендерді бірден анықтайды. Егер көлік тізгіндеу кезінде жоғарыда айтылған осы жол ережесін бұзып қойсаңыз, сізге 15 минут ішінде SMS арқылы немесе 4-5 күн ішінде мекен жайыңызға кәдімгі қағаз жүзінде хаттама келеді. Сергек камерасы 150-200 метр қашықтықтағы заңбұзушылықты анықтау мүмкіндігіне ие құрылды. Тасжолдағы тәртіпті мұқият бақылайтын бейне камераның бұл түрі әзірге зерттелген аумақтарға орнатылған. Мәселен, адамдарды жиі көлікпен қағып кететін орындар, көлік жүргізушілер үнемі жылдамдықты асырып жүретін жолдар мен жол апаты тіркелетін аймақтар қамтылған. Бұл енді ГЧП форматпен жекешік әріптестік арқылы бұл жерде 5 жылға құны 6 миллиард 600 миллион теңге құрайды. Бұлдың барлығы бюджеттен төленеді. Жергілікті атқарушы органның жергілікті бюджеттен төленеді. Сонымен қатар жаңағы айыппұлдардың барлығы жергілікті бюджетке тікелей түседі. Аталған бейне камерада қауіпсіздік белдігін тақпағандар мен көлік жарығын жақпағандарды түсіретін құзырет қарастырылмаған. Алайда заң бұзушылықтарды аяйын деп тұрған жоқ. Бірден тіркейді. Содан соң ақпаратты әкімшілік іс жүргізу бірыңғай тізілімнің процессингтік орталығына жолдайтын болады. Құрылғылар Қытайда жасалған. Енді ол біздің нақты оны қазірде ішінде бізде зауытта жоқ, не жоқ істемейді. Ішіндегі программамыз өзіміздің сергектің разработкасын автоматты түсіріп атқан неміз өзіміздің разработчиктер бар, жаңа жұмыс жасап жатқан, солардың өздерін шығарған программа. Өзіміздің Қазақстандағы мамандар жасаған. Қазақстандағы мамандары жасалған программа. Бұл өзгеріске қатысты көпшіліктің пікірін біліп көрдік. Бірі қауіпсіздік үшін жасалған жұмыстарды құптаймыз десе, кейбірі айыппұл көлемін азайтып қойса дейді. Себебі бірінің қалтасы көтерсе, енді бірі төлеу жағынан қиналатын болдық деп отыр. Мына камера бойынша енді бір жағынан дұрыс қойғанда тәртіп болады. Еңшанын енді халыққа да қиын енді мына штрафқа түсе беру енді бала шаға бағу керек бәрі жұмыста жоқ көп адамда таксовать етеді сонымен күн көріп жүр енді ол қанша қателеспейін деген мен де қателесіп қояды ғой таксистерде мына машиналарым енді бір жағынан ол да қиындау болып тұр халыққа енді сол енді сергектің бары да жақсы бір жағынан енді тәртіп те болады заң да болады дегендей шарттар қойылып жатыр ғой енді сызықты бассаң штраф түседі енді жылдамдықты асыратын жерлер болады асығыс кездер болады оның барлығы қанша скорость высоко болған сайын штраф көбірек түсіңіз енді сол жағын дұрыстап кішкене халыққа удобно қылып ыңғайлы қалта көтеретіндей болса деп едім ғой ата ана халықтың қарайған кредиттері бар заттар бар оны төлеудің өзі дейтін халыққа өте қиын негізі сол жақтарын кішкене реттестіріп берсе жақсы болатын еді мамандар сергек құрылғысы тестілік режимінен сәтті өткенін мәлімдеді тіпті бүге-шігесіне дейін тексертті Ал енді сақ болыңыз. Сыймай жүріп жергөкке түсіп қалмаңыз сергекке. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.